Жетісуда тазалық жұмыстары жауапты жүріп жатыр. Таза Қазақстан экологиялық акциясы аясында Кербұлақ ауданына қарасты Шанханай ауылында да сенбілік өтті. Ауыл тұрғындары себелеген жаңбырға қарамай Шоқан Уәлиханов атындағы Алтын Емел мемориалды музейінің ауласына баттандырды. Шоқан Уәлиханов атындағы Алтын Емел мемориалды музейі Шанханай ауылдық округінде орналасқан. Мұнда еліміздің түкпір-түкпірінен келушілер көп. Сондықтан тарихи нысанның аумағы таза болуы тиіс. Төрехан Нұрғалиев ауылдық округтің ақсақалдар алқасының төрағасы. Жаңбырлы ауа райына қарамастан сенбілікке жұртты өзі бастап шықты. Ауылына қарап азаматын таны деген 70 жастағы ардагер ауыл тұрғындарын тазалыққа шақырды. Осы ақсақалдар алқасының төрағасы болсам да үлкен болсақ та біз осы жастарға өнеге көрсетейік деп әдейі келіп осы балалардың ішінде жүрміз. Дені саудың жаны сау дейді. Тазалық деген ең бірінші осы адамдарға керек, сондықтан біз әдейі мына ауа райы жаңбыр жауып тұр аздап, бірақ енді ол жаңбыр жаман емес, нұр деп есептейміз. Сондықтан сенбілікке келіп жастарымыз жұмыс жасап жатыр. Экологиялық мәдениетті қалыптастыру мен халықтың табиғатқа деген сүйіспеншілігін ояту мақсатында ұйымдастырылған шарада шанханайлықтар өзара береке бірлік танытты. Көшелер мен саябақтарды жанашырлықпен абаттандырды. Тарихи мұра аумағын ретке келтірді. Барша ауданның ерікті жастары және аудан жастары бірігіп тазалық жұмыстарына атсалысудамыз. Бүгінгі күнде осы бір апта көлемінде аудан көлеміндегі табиғи ескерткіштер маңайында және демалыс орындарында осындай сенбілік жұмыстарын жүргізудеміз. Бүгінгі таңда Шоқан ауылына бет бұрып, ерікті жастардың басын біріктіріп, белсенді жастардың қатысуымен және мекеме ұжымдарының қатысуымен осындай сенбілік жұмыстарын жүргізудеміз. Бұл жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын табады және де барлығымыз бірлігімізді танытып, осы экологиялық акцияларды қолдау білдірейік. Айта кетейік, Таза Қазақстан экологиялық акциясы аясында Кербұлақ ауданында 2500-ге жуық адамның қатысуымен жалпы 810 тонна қоқыс сыртқа шығарылды. Оған 30 техника жұмылдырылып, 1900 түк ағаш отырғызылды. Тазалық жұмыстары әр сенбі сайын жүргізілетін болады. Елдана Серікбайқызы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Кербұлақ ауданынан.